Сәлем барша оқырмандар. Бүгін американдық печеньелер дайындайтын боламыз. Ол үшін мен онымды алдын ала пешті қыздырып қойдым. Соған 15 минуттай пісіріп алатын боламын. Және де бөлме температурасында еріп тұрған сары майға қантымды қосып, қантым ергенше араластырамын. Және де үстіне бір жұмыртқаны жарып салып, миксердің көмегімен араластыратын боламын. Міне, ұн осылай сарғайып, дайын болу керек. Және де ұнымызды еліктен өткіземіз. Жақсылап, түйірші қалмайтындай еліктен өткізген соң, Үстіне бір шай қасық қопсықыш саламыз. Жақсылап араластырып, жаңағы сұйық қамырымыздың үстіне қосып, екеуін жақсылап араластырып, жұп-жұмсақ қамыр илейміз. Міне, печеньелерімізге осындай қамыр шығуы қажет. Және де бір плитка шоколад алып, соны жақсылап тураймыз. Уақыттап, ұсақтап ұсай турап шығамыз. Және де жаңа қамырдың үстіне салып, екеуін араластырамыз. Және де қалыпқа осылай пергамент қағазын төсеп алдым алдын ала. Осылай қасықтың көмегімен үстіне қойып шығамыз қамырымызды. Және де қалауларыңызға қарай үстіне шоколадты тағы да қойып шықсаңыздар да болады. Содан соң пешімізді 180 градусқа қыздырып, 30 минуттай көлемде пісіріп аламыз. Міне, печеньемізде дайын болды. Осылай шпажкамен тексергенде, шпажкамыз құрғақ болса, печеньеміз піскені білінеді. Печеньеміз өте дәмді, әрі әдемі болып шықты. Сіздерде дәл осы рецептімен жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңызға көп-көп рахмет.